Президент Қасым-Жомарт Тоқаевтың ұлықтау рәсімінде айтқан 10 бастамасы елдің жарқын болашағы жолында еңсерілер ең негізгі бағыттар. Елбасы саясатымен сабақтасқан бұл жұмыстар келешекте мемлекетімізді алға жетелейді. Игі бастамадан елдің күтері көп. Бұл міндеттерді іске асыруға еліміздің мүмкіндігі бар дейді қоғам өкілдері. 10 бағыттың басында тұрғаны экономикалық өсімді қалыптастырып, халықтың табысын арттыру, жемқорлыққа қарсы жүйелі жұмыс атқару. Президент нұсқаған бағыттардың алғашқы үштігінде сот және құқық қорғау жүйесін реформалауда бар. Өйткені қазір әділеттік іздеген азаматтар фемида өкілдеріне сенімсіздік танытатыны жасырын емес. Бірінші экономика, екінші саясат деген тезисті әлі ешкім алып тастаған жоқ. Ол президентте өзі де айтып кетті, сол курс бойынша мен жүрем, жалғастырамын. Реформа жасалып жатыр. Бұл тұрақсыз реформа болып кетті. Сол жұмыстың сапасын түзеп, өздерінің орнына қойса, ол жігіттер жұмысты алға апарады. 10 бағыттың жалғасында мемлекеттік бюджеттің қаражатын ең алдымен келешегі зор мақсаттарға және жаңа жұмыс орындарын ашуға бөлу қажеттігі айтылды. Сондай-ақ халықты баспанамен қамту жайда басты назарда. Бірыңғай тұрғын үй саясаты жасақталмақ, әділетті әлеуметтік саясат. Бұл 6-шы бағыт. 7-шісі өңірлерді дамыту. Бұл енді үй баспананың сұрағын шешем деген, жұмыссыздықты еңсерем деген дүниелердің барлығы өз көңілден шығатын. Біз бәсекеге қабілетті ұлт боламыз, бәсекеге қабілетті мемлекет боламыз деген саясатты жүргізіп отыр. Осы игілікті істердің барлығы өзінің жемісін берсе екен. Жүзеге асырылатын реформалар, халықтың жағдайын жақсартатын жүйелі түрдегі шешімдер, ол ең бастысы осы бейбітшілік пен келісім арқасында және де осы біздің тәуелсіздікті сақтаудың арқасында жеткізіледі. Рухани жаңғыру 8-ші бағыт ретінде көрсетілді. Президент сыртқы саясатқа да ерекше мән беріп отыр. Халықаралық аренада өзіміздің ұлттық мүддемізді қорғап дамытамыз. Елбасы жастар жылы деп жариялаған 2019-да жас кәсіпкер бизнес бастамалар бағдарламасы жүзеге асырылуда. Бұл іс жалғасып, стартаптар қолдау табады. Яғни 10-шы бағыт жастар саясаты. Будет обеспечен последовательный. Еліміздің жүйелі даму үрдісі жалғасын табатындығына қазақстандықтардың күмәні болмауы тиіс. Әрине, ол президенттің пәрменділігіне, оның енгізіп отырған жаңа бастамаларының жүзеге асуына тығыз байланысты. Сондықтан біз оған барынша қолдау көрсетуіміз қажет. Жас кәсіпкер бағдарламасы өз ісін бастайым деген жастарға ерекше қолдау береді, ынталандыру шараларына көптеп қатысуға мүмкіндік береді деген сенімдемін. Және ең басты айта кететін дүние, осы оқу жылынан бастап кәсіпкерлік негіздері жоғары оқу орындарында, орта арнаулы оқу орындарында арнайы пән ретінде енгізіліп оқытылатын болады. Осы және азаматтарды толғандыратын барлық өзекті мәселелер алдағы уақытта ашық талқыланбақ. Бұл мақсатта елімізде ұлттық қоғамдық сенім кеңесі құрылады. Оның алғашқы отырысы тамыз айына жоспарланған. Ердәулет Байдуллаев, қорытынды жаңалықтар аймақтағы тілшілердің көмегімен.